Бүгін Формула S бағдарламасында шын автокөліктермен виртуалды жарыстарға арналған жаңа дулыға. Және Италияда ең салтанатты автокөлік конкурсы Villa d'Esta 2016 ашылды. Бірақ алдымен автокөлік әлеміндегі жаңалықтармен бөлісеміз. Honda компаниясы Алабама штатындағы зауытта жаңа буындағы кроссовер Honda Pilot 2016 сериялық өндірісінің басталғанын жариялады. Автокөлік әлемдік жұртшылыққа Чикагодағы автошоуда осы жылдың ақпанында ұсынылған. Үшінші буының пилотын жасай отырып, Honda-ның инженерлері мен дизайнерлері кузовтың қапталдағы әйнек жағын ұлғайтқан. Ал автокөліктің дизайны аэродинамикаға екпін жасаған. Одан бөлек автокөлік қымбат опцияларды алған. Ол алдыңғы модельдерде болмаған панорамалы шатырларды, вентиляциясы бар алдыңғы орындықтарды, рөл мен артқы орындықтардың жылытқышы сондай-ақ орындықтың үшінші қатарын орнату мүмкіндігін алған. Жаңа пилот сатып алушыларға 280 ат күші бар 3.5 литрлі бір жанармайлы мотормен және цилиндрлердің құрамдас бөліктерін өшіру жүйесімен жабдықталған. Базалық кешенде бұл мотор сатып алушыларға 6 сатылы жылдамдық автоматымен, ал топтық нұсқасында 9 сатылы автоматпен, яғни моно және толық приводпен ұсынылады. Кроссовердің сатылымын Америкада 3 аптадан кейін, ал Біріккен кеден одағының елдерінде осы жылдың аяғында басталады. Автокөліктің құны жайлы әлі белгісіз. Porsche компаниясы инженерлері финалдық сынаққа жаңа буындағы кузовы Универсал Панамера моделін шығарды. Porsche-ның бұл нұсқасы Shooting Brake деген ресми атау алды және бір қатарда стандартты Porsche Panamera-мен шығарылатын болады. Автокөлік MSB жаңа платформасы бойынша жасалған. Ол екінші буындағы Panamera-ның 90 келіге төмендетілуіне мүмкіндік берді. Алайда Panamera Shooting Brake-тің универсал кузовының ерекшелігінен азықтық бөлігі ауыр болып шықты. Ол тіпті кузовтың артық тірегіштерінен көрініп тұр. Сондықтан оқыстан пайда болатын ирек жолдарда автокөлік бұрылуға ұмтылады және тек пилоттың біліктілігі ғана панамераны тректе ұстап тұрады. Осы фактіні ескере отырып, Porsche инженерлері Shooting Brake-ке қарапайым мотор орнатады деп айтуға болады. Ол қосымша электронды басқару жүйесімен жабдықталған, яғни жылдам ирек жолдарда мотордың қуаттылығын төмендетеді. Қайта осыған дейін универсалда стандартты панамерадағыдай мотор орнатылады деген ақпарат жарияланған болатын және одан бөлек топтамалы нұсқасы сатып алушыларға қуаты өте жоғары, жаңа электрлі турбомотормен беріледі деген. Ол Mercedes пен BMW-нің сатып алушыларын қызықтыру үшін жасалынбақ болған. Panamera Shooting Brake моделінің әлемдік премьерасы күзде Париждік автосалонда өту керек. Ал сатылымға автокөлік келер жылдың алғашқы маусымында түседі. Шведтік компания Volvo 40-1 және 40-2 жұмыс индексімен белгіленген екі жаңа концептісін ұсынды. Олар 40-шы сериядағы екі негізгі жаңа буында ұсынылады, яғни кроссовер және хэтчбек нұсқаларында. Екі концепті де жаңа CMA платформасында жасалады. Оны қытайлық инженерлермен бірге Geely компаниясы құрастырған. Сыртқы дизайнына қарайтын болсақ, байқауға болады. Жаңа 40-шы серияда 90-шы сериядағы флагмандық модельдің элементтері қолданылады. Атап айтқанда, кроссовердегі радиаторлы тор XC90 стилінде орнатылған, ал хэтчбектегі артқы фонарларын S90 седанынан көшірген. Егер де жалпы болашақ 40-шы серияның сыртқы дизайнын бағалайтын болсақ, онда түзу сызықтар мен өткір бұрыштарын қайта-қайта қолданылуы барлық көзқарасты құртады және жапондық оригами өнерінің ассоциациясын шақырады. Салонның концептілері жайлы әзірге ештеңе белгісіз, бірақ Volvo компаниясының баспасөз қызметінің мәлімдемесіне сүйенсек, автокөліктердің салондары скандинавиялық мәндерде. Ең сапалы материалдармен жасалады және берілу белсенділігі ең жоғары жүйемен жабдықталады. Сондай-ақ, енжарлы қауіпсіздігі бар электронды басқару жүйесі орнатылған. Қуатты орнатқыш ретінде кроссоверде 300 ат күші бар TBS Twin Engine гибридті орнатылатын болады. Сондай-ақ 200 ат күші бар жанармайлы мотор мен жаңа турбодизель орнатылады. Кроссовердің сериялық нұсқасы әлемдік жұртшылыққа келер жылдың көктемінде Женевалық автосалонда өтеді. Ал 40-шы сериядағы хэтчбек нұсқасы 2017 жылдың соңында ұсынылады. Peugeot компаниясы жабық думанды кеш форматында таңдаулы тұлғаларға жаңа кроссовер Peugeot 3008 ұсынды. Сыртқы дизайнына қарайтын болса, ұсынылған кроссовер айтарлықтай жақсы көрінеді және оны жасаған кезде Peugeot дизайнерлері 2014 жылы ұсынылған кварц концептісіндегі кей элементтерді қолданған. Бұл жайында ұзартылған капоты, арнайы бампер қоршаулары, арық дөңгелектері мен табалдылықтары, сондай-ақ панорамалы шатыры дәлел етіледі.
Жаңа кроссовер Peugeot 308 хэтчбегінің платформасында жасалады. Бірақ кроссовер үшін платформаны ұзартқан, ал клиренсін жол талғамайтын орташа деңгейдегі жолдар үшін әлдеқайда жоғары жасаған. Айтпақшы, жол талғамайтын жерлермен жүру үшін Peugeot инженерлері кроссоверді 5 режимдегі арнайы жүйемен жабдықтаған. Қалыпты, қар, балшық, құм, ESP off және қозғалыстағы автокөлік төмен түскен кезде көмектесетін жүйе. Одан бөлек кроссовер мынадай электронды көмекшілермен жабдықталған. Жолақпен жүрген кездегі қозғалысты басқару, жарықтың алыстан жақынға автоматты түрде қосылып өшірілетін жүйесі, қауіпсіздік қашықтығын сақтайтын жүйе, адаптерлі круиз басқарушы жүйе, айналма шолу және соқыр аумақтардағы мониторинг жүйесі. Базалық нұсқада кроссовер 130 ат күші бар, 1-2 литрлі жанармайлы турбомотормен жабдықталады. Ал одан қымбатырақ кешенді кроссоверді 165 ат күші бар, 1-6 литрлі, сонда яқын 100 және 180 ат күші бар турбодизельмен сатып алуға болады. Трансмиссияның екі нұсқасы бар, 6 сатылы механика және 6 сатылы диапазонды автомат. Кроссовер Peugeot 3008-дің әлемдік премьерасы күзде Париждік автосалонда өтеді, ал сатылымға кроссовер қазан айының соңында түседі. Жол қауіпсіздігі бойынша сарапшылар Америкадағы үш танымал маслкарларға тест өткізді. Dodge Challenger, Ford Mustang және Chevrolet Camaro. Тесттер неліктен екен 25%-ға бөгеттеген фронтальді соғылуымен өтті. Сағатына 65 шақырым жылдамдықпен соғылған кезде автокөліктің сол жақ дөңгелегі салонға терең кіріп кеткен соншалық манекеннің аяғы опырылып түскен. Нәтижесінде Dodge Challenger қанағаттанарлық деген баға алды. Одан жоғары көрсеткішті Ford Mustang көрсетті. Фронтальді соғылыстан кейін автокөліктің салоны деформацияның минимальды деңгейін алды. Алайда есік диафрагмасы бұралып, блокқа түсіп қалды. Нәтижесінде сарапшылар Ford Mustang-тың қауіпсіздік деңгейін 5 балдың 4-еуіне балады. Алайда одан да жоғары қауіпсіздік деңгейін Chevrolet Camaro көрсетті. Күштік бөренелері фронтальді соққыны жұмсақ қабылдады. Автокөліктің салоны минимальды деформацияға ұшырады. Ал есік диафрагмасы бұралған жоқ. Ол Камароның есігін еш қиындықсыз ашуға мүмкіндік берді. Алайда сарапшыларда Камароның шатыры тым қатты емес пе деген сұрақ туындады. Ол қапталдан соққы болған кезде автокөліктің салонын деформациялап жіберуі мүмкін. Сондықтан Chevrolet Camaro эксперттерден Top Safety Pick-тің қауіпсіздігі жайлы жоғарғы марапатқа ие бола алмады. 25 мамырда Огайо штатындағы зауытта конвейерге спорт купе Acura NSX 2017-нің алғашқы нұсқасы түсті. Концепт ретінде автокөлік 2012 жылы Детройттағы автосалонда ұсынылған. Оған алғашқы сериялық данасын шығаруға 4 жыл уақыт кеткен. Мерзімінің ұзаққа созылуы арнайы спорткар NSX үшін жапондықтар Огайода жаңа зауыт салғанымен байланысты. Ол жылына Acura NSX автокөліктерінің 800 данасын шығарып отырады. Автокөлік гибридті қуатты орнатқышпен, жанармайлы мотормен және 581 ат күші бар 3 электр қозғалтқыштарымен жабдықталған. Америкада спорт купе Acura NSX $156,000 тұрады. Ал алғашқы данасы салтанатты түрде өз иесіне берілетін болады. Ол автокөлікке бәссаудада $1,200,000 төлеген болатын. Castrol компаниясы жарнама компаниясының жаңа өнімінің қарсаңында пилот Matt Powers-тың көрсетілім дрифтін өткізді. Ол виртуалды шындыққа жасалған дулығаны киіп, 650 ат күші бар Ford Mustang автокөлігін басқарған болатын. Castrol компаниясының баспасөз қызметі мәлімдегендей, пилот оны қоршаған шындықпен бірге тек үш түрлі виртуалды әлемді көрсетеді. Оны арнайы дизайнер-компьютершілер құрап шығарған. Атап айтқанда, олар құлап жатқан тастармен және үлкейетін жартастарды, құздарды, тоннельдерді және тіпті басқа спорткалармен бірге өтетін жарысты көрсететін фантастикалық ландшафт жасалған. Дрифтің барысында компьютер фиксациясы жүргізушінің барлық қозғалысын зерттеген. Рөлдің бұрылу бұрышынан және дөңгелектің текке айналуынан бастап, подвесканың жұмысы мен газ педалінің қалпына дейін. Осының арқасында компьютер виртуалды әлемдегі автокөліктің сипаттамаларын дәлме-дәл симуляциялаған, ал дулыға мониторындағы картиналар секундына 75 рет өзгерген. Ол болып жатқан оқиғаның шынайы көрінуін қамтамасыз еткен. Егер де бұл компьютерлік жүйе болашақта дамитын болса, оны автокөлікті басқаралатын виртуалды ойындардың жанкүйерлері шын автокөліктің көмегімен кез келген фантастикалық әлемде болуына және Формула 1-дің кез келген жылдамдық трассасында сынап көруге мүмкіндік береді. Дәстүрлі түрде мамыр айының соңына таман Комо өзенінің жағалауында Европаның ең қызықты көрмесі Конкорсо Элеганса Вилла де Эсте, яғни салтанат байқауы ашылады.
Байқаудың тарихы 1929 жылы басталған. Вилада Эстеде Европаның үздік кузовты ательесі жарысқанда, ол жерде өзінің сәнді автокөліктерін ұсыну мүмкіндігі болған. Вилада Эсте бірнеше рет жабылып, қайта ашылғанына қарамастан, дәстүрлі көрменің рухын сақтай алады. Бұл жерде ат күші мен мотордың қуаттылығы жарыспайды. Бұл жерде мәнері, сән салтанаты және әдемілігі сыналады. Одан бөлек автокөліктерге ұзақ уақыт талап етілгені, оның сирек кездесетін классикалық түрге де айналуы еді. Алайда 1999 жылы көрме толықтай бақылауға келіп, BMW концерні қаржыландыратын болды. Немістер көрмеге қазіргі замандағы автокөліктерде қатысалады деген шешімді шығарды, бірақ сериялық емес, тұжырымдамалық нұсқалары. Мысалы, өткен жылы BMW компаниясы сән салтанаты байқауында бірегей концепті BMW 3.0 CSL Homage-ді ұсынған, және BMW-нің дизайнерлері BMW 3.0 CSL-дің 70-ші жылы шыққан атаңызға айналған моделін жаңғыртқысы келген. Ал осы жылы атышулы BMW 2002 турбо моделінің құрметіне жасалған BMW 2002 Homage-тің жаңа концептісі ұсынылды. Барлығын өз ретімен айтамыз. ...1973 жылы Франкфурттағы автошоуда BMW компаниясы BMW 2002 моделінің турбомотормен жабдықталған алғашқы европалық автокөлігін ұсынды. Ол европалық автокөлік жұртшылығын таңғалдырған болатын. Мәселен, BMW-нің турбалы моторы 170 ат күшін берген, ал ол уақытта Porsche 911 спорт купесі тек 130 ат күшін берген. Сағатына 100 шақырымды BMW 2002 6.9 секундта бағындырған, ал максималды жылдамдығы сағатына 200 шақырымды құраған. Бірақ ең жанжалды болғаны, BMW-нің алғашқы турбо моторы әрбір 100 шақырымға 15 литрден көп жанармай жеген. Ол энергетикалық дағдарыстың жағдайында 70-ші жылдары қомақты ақшаны талап еткен. Мысалға, Бундестагта тіпті BMW 2002 турбаның өндірісіне тыйым салу жайында талқыланған. Алайда автокөлік серияға жіберілген және сәтсіздікке ұшыраған. Тіпті спорттық драйвтың жанкүйерлері BMW 2002 турбаны алудан бас тартқан. Мәселен, турбина қуаттылықты минутына 4000 айналым берген, ал оған дейін автокөлік жігерсіз және қолапайсыз көрінген. Қуаттылықты қосымшасы жылдам болғаны соншалық дөңгелектер бір орында айналып қалатын. Одан бөлек турбинасы айтарлықтай тиімсіз және үнемі сынып қалатын. Нәтижесінде жылына 2000 автокөлік шығарамыз деген жоспардың орнына BMW басшылығы автокөліктің өндірісі 1300 данаға төмендетуге деген шешім шығарған. Ал 22 айдан кейін сатып алушылар тарапынан сұраныстың жоқтығынан BMW 2002-нің өндірісін тіпті жауып тастаған болатын. Одан бөлек BMW-нің абыройына нұқсан келтірген мұндай күштен кейін BMW басшылығы 40 жылға жуық турбалы мотор жайлы ештеңе естігісі келмеген. Тек жаңа экологиялық нормативтерге сәйкес қозғалтқыштардың көлемі төмен турбо моторларды шығаруды көздеген. BMW 2002-ні немістер компания тарихының аса жарқын бет емес деп ұмытуы керек болған. Дегенмен сән салтанаты байқауында осы жылы баварлықтар BMW 2002-нің құрметіне орай жаңа концепт BMW 2002 Homage-ді ұсынды. Ұсынылған концепті 2002 жылғы модельдің мәнерінде жасалған, агрессивті фронтальды бөлігі акуланың тұмсығындай, екі бүйректі, алдыға қарай елген радиаторлы тормен, кеңейтілген дөңгелек арықтарымен қатты жолағы иық тұсынан өтеді. Тек 2002-де ол хромдалған болатын, ал концептісі карбонды келеді. Өкінішке орай BMW инженерлері қуатты орнатқышты толықтай жасырған, ал концептімен жабдықталған, бірақ концептіге 4 турбиналы жаңа мотор орнатқан. Онымен 7-ші сериядағы BMW-нің флагмандық модели жабдықталады.